Әр адам қайырымдылық қолынан келгенше жасау керек. Өйткені ол қайырымдылық сізге бәленбай есе болып қайтады. Бір рет менің өз басымда бір мынандай жағдай болды. Бір кісіге ақша аударып отқанбыз. Сол есептен жаңылысып кетіппіз. Ол ақша басқа кісіге кетіп қапты. Ана кісіге түспей жатыр. Біз жібердік дейміз, 50 мың теңге жібергенбіз. Кейін енді банкке бар, бәрін анықтадық қой. Сөйтсем ол бір мұқтаж адамға түсіпті. Енді ол мұқтаж, өзі мұқтаж болып тұрып, мешіттің жанынан өтіп баратып, қалтасынан 500 теңге шығарып, садақасын берген екенді. Сосын ойлапты, Алла Тағала осы 500 теңгемді маған қанша есеге қайтарады екен деп. Кейін енді сізге қателесіп кетіпті деп, кейін ол кісін тауып алдық. Сөйтсем айтады, мен 500 теңге жіберген едім дейді. Қанша есе қайтарады екен деп ойлап едім дейді. Таңертең садақамды бердім. Түстен кейін маған 50 мың боп түсіп тұр шотыма дейді да. Ей Алла Тағала, 500 теңгені 50 мың қайтарып тұр ғой деп қуандым дейді. Сөйтіп қуанып тұрғанда енді сіздер хабарласып атсыздар дейді. Сосын оны мен жолым жоқ дедім. Алла Тағала бұдан да көбірек беруге қадір. Біз шынында да бір қате кеткен еді, бірақ ол дұрыс кеткен екен деп, ана кісінің жаңағы ақшамызды қайтарып алсақ та болады, бірақ енді мұқтаж екенін білгеннен кейін тіпті қуандық. Сол сияқты садақа берген кезде оның қайтарымы біз бұл дүниеде емес, о дүниеде бәленбай есе қайтарылады. Сондықтан да садақа о бәлені қайтаратын нәрсе болғаннан кейін қолымыздан келгенше садақамызды беріп тұруымыз керек.